Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Пиндуодуо сайтындағы ең керемет лайфхакпен бөлісемін. Ол дегеніміз бренд заттарды қалай скидка бағасында алуға болады, сол жайында бөлісетін боламын. Бренд дегеніміз, алдында видеодағыдай айтқанымдай, мынандай қара белгі болса, бұл Қытайдың бренд магазиндері деген мағынаны білдіреді. Алдыңғы видеода қарап шықсаңыздар болады, қандай товарларды алу керек, қандай белгісі барлар жаңағыдай сенімдірек магазиндер, барлығын айтқан болатынмын. Ал ендеше кеттік. Ең бірінші іздеу батырмасына 62282 жазамыз да, іздейміз және сіздерге осындай окно шығады. Сол кезде мына сары батырманы басамыз. Мінекей, сіздер алдын ала іздеп жүрген товарларыңыздың бренд магазиндегі товарлары осы жерде скидка бағасында тұр. Әрқайсысына кіріп, заказ беріп алдыртсаңыздар болады. Қазір сіздерге біреуіне кіріп көрсетейін. Мына бір товар алдыңғы бағасы, көріп тұрғандарыңыздай, 28,9 юань болған, қазір 21,99 юань скидка болып жатыр. Міндетті түрде отзывтарына қарасаңыздар болады. Бұл бренд магазиндердің отзывтары өте көп болады, беймарал ойланбай алсаңыздар болады. Тағы да тағы бір затына кіріп көрсетейін. Мына бір горшок алдыңғы бағасы 26,3 юань болған, қазір скидка бағасы 21,24 юань. Сатып алу батырмасын бассаңыздар, мінекей, мына жерде міндетті түрде сіздер бағалары, мінекей, өзгеріп кетеді ғой. Сол кезде мынаны скриндап аударып алсаңыздар болады. Бұл жерде жаңағыдай қосымша плюс заттары болуы мүмкін, заттан бөлек тағы да заттары болады. Соларды аламын десеңіз, осындайларды таңдап алсаңыз болады. Керек емес десеңіз, обычный өзін ғана алдыртсаңыздар болады. Мына бір чемоданда скидка бағада тұр екен. Алдыңғы бағасы, мінекей, 128 юань, одан кейінгісі, міне, 90 юань скидкада тұр. Осылай поискқа осы санды жазып, өздеріңіз осындай бренд заттарды алдыртсаңыздар болады. Мына жерде категориялар, мінекей, басып көре бересіздер өздеріңізге керек заттарды. Мына жерде тек қана дорожный сумкалар екен. Мына жерде, мінекей, женский одеждалар, детский товарлар. Мына жерде, екіншісінде осындай кухняға керекті заттар. Осылай мына жерден категорияларды көріп, бренд заттардың скидкада тұрған бағаларын пайдаланып, заказ беріп қалсаңыздар болады. Видео пайдалы болды деп ойлаймын. Міндетті түрде каналға тіркеліп, достарыңызға таратуды ұмытпаңыз.